тәуелсіздігімізге 30 жылдығына орай 30 кітап оқып шықтым. Оны атап өте кетсем, Абай Құнанбаевтың бізге көптеген тәрбиелік жағынан бәрі жағынан көмектесетін қара сөздері, Мұқағали Мақатаевтың өмір дастан өлең жолдары, Бердібек Соқпақбаевтың кітабы, бұдан да көптеген өзімізге керек заттарды ала аламыз. Сіздерге оқуға кеңес беремін. Және де Абайдың ауылына саяхат кітабы, Мәди Айымбетовтың нәзік жаңғырық кітабы, Рахымжан Отарбаевтың айна ғұмыр кітабы, 100 жылдық жалғыздық кітабы, ұлттың ұлы ұстазы. Бұл кітапты да сіздерге оқуға кеңес беремін, өте жақсы кітап, оқып шықсаңыздар. Ыбырай Алтынсаринның өнер білім бар жұрттар, Желаяқ, және де Мұхтар Әуезовтің Абай жолына жазылған жолдары. Солардың ішінде осы Абай Құнанбаев пен Мұқағали Мақатаев аталарымыздың өлеңдері ұнады. Соның ішінде ең ұнағаны Мұқағали Мақатаев атамыздың шыдау өлеңі. Өмірге деген біздің шыдамдылық қазіргі кезде жоқ, сол шыдамдылықты бізге береді. Мұқағали Мақатаев, шыда. Шыда, шыдай түс, шыда тағы. Шыдамдыны мына өмірдің атады. Үміттің құлаң ие құлатаңы, әйтеуір